Я бірінші раунд басалға жақын Арнат Наметов Тараз Қазақстан 28 жастағы Жаубасар Тим командасының өкілі және оның қарсысы Бижан Ходжалиев Нурек Таджикстан айқас басталды Таджикстан жауынгер 8 бұрыштың ортасын ала Қазақстандық жауынгерге мен бірінші номермен жұмыс істегім келеді деген позициясын бірден көрсетуде Наметовтың алғашқы барлау соққылары Қожалиев тиісінше күтуде Таджикстандағы файтер бұған дейін бір айқас өткізген ол айқасында жеңіске жеткен Наметов жасы 28-де болса да өзінің дебютті жекпе-жегіне шығып отыр Тараздық жауынгер және құлаштағы Ходжалиевтің соққысын өткізіп алды Наметов бағана ғана алдыңғы қолын жақсы пайдаланып келе жатқан еді осында жеп соққылар және Және жекпе-жек аяқталды. Бұл енді шындығында күтпеген жерден. Я бұған дейін енді. Бижан Ходжалиевтің осы салмақ дәрежесінде өзінің белбеуге мен шыққым келеді белбеуге басты үміткермін деп айтқан болатын және де сол сөзін осындай жарқын жеңісімен растады но просто перепрыгнул через клетку для того чтобы обратиться к Нурбек Карабала говорит о том что просто я одержал такие две яркие победы у меня болят колени нужна операция да насколько я понимаю он и на махер собирает и кроме того друзья все попутно вопросы пытаются решить что Бленда Махермен тізесіне операция қажет болып жүрген жігіт әлде өзінің алдағы қойған мақсаттарын орындайды деген сенбеміз жарқын жеңіс жарқын ұмтылыс тәжікстандық жас жауынгер үшін Dear ladies and gentlemen, referee Ахтлиев Әскербайұлы, hold is in 1 minute 17 seconds of round number 1. Winner by knockout, fighter of the red corner, Бижан Ходжалиев.